Енді кеше бауырлармен семейде отырып осындай бір имандастық өз ешқандай камераға түсірген жоқпыз. Содан бір тақырып көтерілді, мынандай мәселе көтерілді. Енді шынымен де жігіттердің жүрегі ауыр жүр да. Қазіргі әлеуметтік желілерден әртүрлі келеңсіз жағдайлар өте көбейіп кетті. Бұрын соңды қазақтың даласында, бұрын соңды қазақтың жерінде айтылмаған әңгімелер мен істелмеген істер жасалып жатыр. Ол өкінішке орай, ол әртүрлі деңгейде қоғамда болып жатқан ластықтар, келеңсіз күнәһарлық оқиғалар, қанның төгілуі, бірін-бірін қанауы, бірін-бірін лақтыруы, бірін-бірін аямауы, қоғамдағы болып жатқан үлкен дүбәра әңгімелердің барлығының жағдайы бір-ақ ауыз сөзбен ғана жауап беріледі екен исламда. Бұның атауы ақыр заман деп айтады екен. Ақыр заман жақындағанда болатын оқиғалар екен. Осының бәрін бүйтіп қарап отырсам, барлығы хадисте бар екен, барлығы бабаларымыздың өлең жолдарында бар екен. Мен қазір оны Абайдан да айтам, одан кейін Мөңке биден де айтам да. Енді қараңыз, бірінші хадистен бастайық. Пророк деп қояды орыстар. Пророчество дейді. Айтып кеткен деген сөз ғой. Біздің сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед айтып кеткен екен. Қияметке жақын болатын оқиғаларды айтып кеткен екен. Соның бір-екеуіне тоқтала кетейін да, кейін өздеріңіз біле бересіздер, осы қоғамда болып жатыр ма, болып жатқан жоқ па. Пайғамбар алейхиссалату вассаламның мынандай бір керемет сөзі бар екен. Саяти алан-наси санаватун хаддаат дейді. Адам баласының басына алмалы төкпелі астан кестен заман келетін күн бар дейді, қияметке жақын. Юсаддақу фихал кадиб ва юкаддабу фихас садиқ дейді. Шыншыл адамдар шыншыл деп қабылдамайтын болады. Өтірікші деп жалған айдарлар тауып жала жабатын болады дейді. Ал енді өтірікші адамдар өтірікші көрмей қалатын болады. Оларды шыншыл, шынайы көсемдеріміз деп өздерінің бастарына көтеріп алатын күн келеді дейді. Ю'таману фихал хаин ва юхауану фихал амин дейді. Қиянатшыл адамдарды ешкім қиянатшыл деп айыптамайтын болады дейді. Ал аманатшыл адамдарды ешкім аманатшыл деп қабылдамайтын болады. Олардың аманатын жоққа шығарып, олардың бұлардың барлығы оңбаған, бұлардың барлығы суайт, бұлардың барлығы жаңағы алажып таттап жүргендер деп айыпқа танатын кездер келеді дейді. Уаянтиқу фиха руайбида. Ол кезде руайбидалар сөйлейді дейді. Ма руайбида я расулаллах. Руайбида дегендер кімдер? Танымай тұр, ол ат белгісіз екен сахабаларға сол кезде. Руайбида дегеннің қараңыз енді сипатын бүйтіп айтады. Ар-раджулу тафи. Ақылы жоқ санасыз адам. Ятакалламу фи амрил ам. Жалпы адамзаттық мәселелерді үлкен мінберлерден сөз қылып қозғап жүреді дейді. Мемлекеттің саясатын оқымаған ешқашан. Бірақ шығып алып телефонға мемлекеттің саясатын сөйлеп отыратын ұл-қыздарды көріп қаласыз. Әлемдік саясатты оқымаған, бірақ әлемдік саясатты сөз қылып отыратын ұл-қыздарды көріп қаласыз. Такси жүргізушілерін көріп қаласыз. Дін деген нәрсені оқып көрмеген, исламды мүлдем зерттеп көрмеген, бірақ исламның үкімдері мен исламның мәселелерін сөз қылып жүр. Бұл адамзаттық тақырыптар ғой. Бірақ ақылы жоқ санасыз адамдар, оқымаған, тоқымаған адамдар соны сөз қылып жүретін күн келеді дейді. Сол күні қиямет болады дейді. Қияметке жақын күндерде солай болады дейді. Енді мынау ақылы жоқ санасыз деген сөзді жаңағы роджулу тафит еді ғой, арабшасы. Мөңке би атамыз бұны өзінің өлеңіне қосады ғой. Мөңке би атамыздың ақыр заман деген өлеңі бар. Ақыр заман келгенде дейді, көлдің суы тартылып, табаны қалар. Аттың жүйрігі кетіп, шабаны ғана қалар. Жақсының атағы кетіп, азабы қалар. Әулиенің аруағы кетіп, мазары ғана қалар. Адамның жақсылары кетіп, жамандары ғана қалар. Сөздің маңызы кетіп, тек қана оның самалы ғана қалар. Сөйткен заманда ақылы жоқ санасыздың заманы болар дейді.